Шымкенттегі Шанин театрының кезекті маусымы ашылды. Жақында ғана 95 жылдық тарихын түгендеген ұжым көрермен үшін тың туынды ұсынды. Оңтүстіктегі Академиялық қазақ драма театры 96 маусымын Адамзаттың Айтматова атанған жазушының ақ кемесімен түрді. Жұмат Шанин атындағы Академиялық қазақ драма театры 96-шы жаңа маусымын ресми түрде ашты. Бекзада өнерді сүйетін көрерменге Шыңғыс Айтматовтың ақ кеме пластикалық қойылымы ұсынылды. Премьера алдында мамандар баспасөз мәслихатын өткізді. Театрдың көркемдік жетекшісі ақ кеменің пәлсапалық тұрғыдан тереңдігі уақыт озған сайын жаңарған қоғамның көзімен зерттеуді талап ететінін жеткізді. Бұндай да қойылымдар біздің тереңінен түсінетін және бұл қойылымда актерлардың сол ізденуге қыздармен бірге кірісуі, соны дауласуы, сол форманы іздеу жолындағы еңбектері ол олардың алдағы спектакльдердегі мәңгілік багаж дейміз бе? Мәңгілік ізденістерінің жемісі болады. Актерлар көзге көрінбейтін адами қасиеттерді сөзсіз қимыл қозғалыс эмоция арқылы жеткізуге тырысты. Жан мен жанды жақындастыратын жалғыз жол мейірім екенін көрерменге жеткізуге тырысты. Өмірдегі құндылық өзіңді тану, қателігіңді мойындап, айналадағы оқиғалардың себебін өзіңнен іздестіру керегін түсіндіруге тырысты. Қоюшы режиссер Гаухар Адай дәл осы аңызға айналған пьесаның Шымкент театрында сахналануының сырын айтты. Негізінде шығарма таңдайды театрда. Ылғи айтамын, бұл шығарманы мен ұстап жүргеніме 2021 жылдан бастап ұстап жүрмін. Міне, 3 жыл өтті. Маған хабарласқан кезде, мен репертуарымды айтқан кезімде, осындай спектакльдер бар дегенде, театр ұжымы бізге ақ кеме керек. Ол мейірім туралы. Мейірім, бізге махаббат керек, мейірім керек. Ұжым, жұмыстану арқылы бойындағы мейірімін шығарып, әрмен қарай 95 жылдық тарих бар театр, әрмен қарай болашаққа нық қадам басу керек деген секілді ұғымда сондай бір тырнақшада алдық. Жұмат Шанин театры ұсынған қойылымда көрермендер бүгінгі қоғамның жай күйіне терең үңілді. Мейірімді іздей отырып арамыздағы Оразгүлді түсінуге, Бекей мен кемпірді қолдауға, момын шал мен баланы аялауға шақырды. Бұған мен тылсым табиғаттың ұлылығын сезінуге ұғындыратын қойылым заманауи театр әдісімен көрерменге ұсынылды. Премьера 19-20 қыркүйекте де сахналанады. Күнту Арынбек, Нұрберік Тұрғын, Мәдиша Парханов, жаңалықтар.